бала кезден бері көз ашқалы ата әжеміз ертегімен сусындатып өсірді. Поэзия оқығанды ұнатамын. Мұқағали Мақатаевтың поэзиясының үлкен жанкүйерімін. Абайдың шығармаларын өте жақсы көремін. Сонымен қатар поэта Серебряного века деп айтып жатады ғой, Маяковский, Гумилев, сол кісілерді де қатты бір сүйсініп тұрып оқимын. Менің ойымша, әрбір әнші адам өзінің мамандығына тікелей байланысты болғандықтан, әдебиет саласына көз салып жүру керек деп ойлаймын. Мысалы, поэзия әлеміне өткені біздер ән жазғызамыз, әнге сөз жазғызамыз. Ол сөз, ол ән деңгейі қандай деңгейде, терең мағыналы сөздер ма, әннің құрылымы қандай деңгейде, осыған ерекше мән беру керек деп ойлаймын. Атымды бір әже қойып бер дейді. Баланың атын кім қояйын деп жатырсыңдар деп сұраған кезде, мен бір аян көрдім, Мұхаммед деп қойғым келеді деп айтқан екен. Содан кейін біздің үйдегілер ақылдаса келе, Мұхаммед деген тым ауыр ат. Оның үстіне ертең ол Мұхаммед пайғамбардың атын ұстап жүруге сай бола ма деп, Димаш болатындай болсын деп Дінмұхаммед деп қойды. Ол кезде Дінмұхаммед Қонаев атамыз елге елеулі, әлемге дейін елге елеулі, халыққа қалаулы азамат қой. Бірақ сол кісіге ұқсасын, сол кісінің жолын берсін деп ниеттеніп қойған болдым. Роза Бағланова апаларымыз, Ермек Серкебаев, Әлібек Нешев, үлкен деңгейге қазақтың мәдениетін көтеріп кеткен тұлғаларымыз, сол кісілерге бой түзеп, сол кісілерден үлгі алып жүре берсек, біз ешкімнен кем болмаймыз деп ойлаймын. Мен күнделікті өмірде дәл бүгінгідей интервью беріп отырғандағыдай әрқашанда жеп жинақы, тіптіке, осындай байсалды ғана мінезде ғана болатын адам емеспін. Ол өтірік емес, шын. Көпшілігі мен ойлаған кезде тек осындай байып сөйлейтін, ойланып сөйлейтін Димашты елестетеді. Популярность деп жатады ғой. Сондай дүниелерге барынша сабырмен қарау керек. Өйткені Алла тағала пендесін қалай сынайды. Біреуіне ойлағанын, қалағанын бәрін береді. Атаға абырой, мансап, ақша, дүние бәрін береді. Ал екіншісіне дым бермейді. Алла тағала сонда қарайтындағы жаңағы бәрін алған. Ол Аллаға рахмет айта ма? Дым алмаған Аллаға ренішін білдіре ма деген. Менің ойлайтыным, мына белгілі бір деңгейге жетіп келе жатқан жастар әп-сәтте бір мезеттің ішінде бәрін жоғалтып алуға болатындығын ұмытпаған қалаймын. Қазақ музыкасының әлемдік музыкалардан ерекшелігі менің ойымша кеңдігінде деп ойлаймын. Музыканы дүниеге алып келген халықтың мінезіне ұқсас. Сол мінез тәріздес. Мысалы, қазақтың музыкасына құлақ салып тыңдайтын болсаңыздар, бір кең, байсалды, зор дауысты әндерді құлағым шақ қылып жатады. Жұмыс күнім менде осы соңғы 3 жылдан бері менің продюсерлерім, менеджерлерім жоспарлап беретін. Мына карантин басталғалы ауылға келдік, Қазақстандамыз. Студияға бару әзірге осымен шектеліп қалып жатырмыз. Өйткені қазіргі таңда мына концерт, түсірілім дегендерді ойламауға тырысамыз. Өйткені ең алдымен халықтың амандығы, халық жазылып алса, ешкім ауырып қалмаса деп соны тілейміз Алладан. Концерт болмай тұрған жерде көрерменді бір туындылармен сусындатып тұру керек. Ол кісілерде кішігірім өнерімізді сағынып тұрады. Сол себептен мына балдармен студияда жиналып, достарымызбен күнде бір эксперимент жасап отырсамыз, әртүрлі музыкалық бағыттардың синтезін жасауға тырысамыз.
бір жаңалық ашқымыз келіп, қазақтың ең мықты музыкант балдарын Алматыдан, Астанадан, Оралдан жинап алып, бәрін басын қосып, жағдайымыз шамамыз келгенше бір өзіміз армандаған тың дүниені дүниеге алып келгіміз келіп, тырысып барып жүрміз. Kuyun geçken, kuyun geçken. Байымызды бағалай білейік. Әрқашанда ел болып жұмылып, бейбіт өмір кешсек деп тілеймін. Ешбір мемлекеттерге күніміз қарап қалмаса екен деп тілеймін. Ол үшін бізге, бәрімізге дамудың жолында қызмет ету керек. Әрқайсысы өз мамандығында даму керек. Енді Самалтау әнінің тарихын менің барлық тыңдармандарым аударып үлгерді деп ойлаймын. Ол ән мен үшін бір бөлек, жаратылысы бөлек сондай бір дүние. Өйткені ол әнде қазақ халқының қасіреті, мұңы бар. Қазақ халқының ауыр күндері сипатталған суреттерге сондай бір қиын шығарма. Ол эмоционалдық тұрғыда орындау қиын, техникалық тұрғыдан гөрі. Сол себептен бұл әнді орындауға мен ерекше дайындалдым. Ал тағы да баршаларыңызға сәлем. Бұл біздің студиямыз. Осында даусым жазам. Осында әндерді дүниеге әкелеміз. Ерлан Бекчулин, тамаша саунд-продюсер, тамаша аранжировщик. Олжас Құрманбек қазіргі таңда менің талғам бойынша ең мықты қобызшы. Ағатай біздің бәріміздің әкеміз. Қазір жігіттер қайран елім деген осы соңғы Ренат ағамызбен бірге жарыққа шығарған әнімізді орындап беріп жатыр. Қобыздың солосы. Кеттік. Джеки Чан болсын, Бачери болсын, Лара Фэбиан болсын, тағы басқасында болсын. Америкада, Европада, Қытайда қаншалармен кездестім. Сол өзімнің ең сүйікті артистерім өмірде өте қарапайым болып шықты. Осынау ұлы тұлғалар, тіпті тірі аңызға айналып кеткен артистер ғой ол кісілер.
Мысалы әлемдегі ең танымал әртістер шын жұлдыздар, ол кісілерді жұлдыздар деп айтуға болады. Солардың өздері әдептену озбай, дарақылыққа салынбай, адами қасиеттер деген ұғымды жүрегінен жоғалтпай сөйтіп келе жатқандығы маған бір ерекше үлгі. Мен де армандарымды көбінесе айта бермейтін адаммын. Енді бір арманымды айтып қойған болатынмын осыған дейін. Ол Грэмми алу. Грэмми жүлдесін алып, мүмкіндігі болса, сол Грэммиді мен қазақ тіліндегі әнмен алғым келеді. Соны қатты армандаймын. He inspires people. He heals people's lives. Арманға жетудің ешқандай құпиясы жоқ. Арманға жетудің ең жалғыз ғана жолы, бір ғана жолы бар. Ол талмай тынбай еңбек ету. Басқа амалдар жоқ. Сол себептен барлық замандас бауырларыма, достарыма, артынан еріп келе жатқан іні қарындастарыма айтқым келетіні: өзіңіздің арманыңыздан қол үзбеңіз. Кейде болып қалып жатады, амал нешік дейтін жағдайлар. Кейде сәті түспей қалатын кездер болады. Кейде жол болмай қалатын кездер болады. Сол кезде көптеген жетістікке қол жеткізген ұлы тұлғалардың өмірбаянын бір рет шолып шыға салыңыздар. Сол кезде түсінесіздер. Арман, мақсат тек қана бір рет жұмыс істегенде алдыңа табыла қалатын нәрсе емес. Тәуелсіздік деген сөзді естіген кезде менің көз алдыма ең алдымен біздің ата-бабаларымыздың кейпі елестейді. Білектің күшімен, найзаның күшімен қаны қалғанша кәдімгідей мына өскелең ұрпақ біздің балаларымыз еш қашанда қайғы-мұң дегенді көрмесін, зомбылық дегенді көрмесін. Өзіміздің жерімізде емін-еркін күліп ойнап өссін деген ниетпен қаны қалғанша дейін өздерінің жанын пида етіп, аямай, ең алдымен тәуелсіздік деген мен үшін осы аталарымыздың жанының құрбан болуы.